Құрметті көрермен, бүгінгі сыйлы қонағымыз белгілі ақын, журналист, Ана тілі газетінің бас редакторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жанарбек Әшімжан. Ағамыз, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, достар, әріптестер. Қайырлы таң. Біздің дәстүр бойынша антисептик себеп әдетіміз бар, иә. Антисептикті қазақшалаған жоқ әлі. Сіз айтыңыз, осы неге айтсақ болады екен? Осы оны ойланатын нәрсе екен. Аға, енді бүгін таң атпай біздің студиямызға ұйқыңызды қиып келіп отырғаныңызға көп-көп рахмет айтамыз. Мынау бұзылып қалыпты ғой, қайта-қайта сеуіп. Жарайды, жөндеп алармыз. Енді сіз қандайсыз өзіңіз? Таңертең тұруға қиналасыз ба? Түнгі 2-де жатсам да, 3-те жатсам да, мейлі 11-де жатсам да, ерте сағат 6-та тұрамын мен өзім, әдетім солай. Шамалы дене шынықтыру нелерін жасап, үйдің іргесінде парк бар, сол жерде серуендеп, мен өзім бала күнімнен спортпен айналысқам, шаңғымен айналыстым, жүгірумен айналыстым. Кейін енді әлі күнге дейін сол спортпен айналысам, қазір денсаулыққа байланысты жарты жылдай шамалы өте күрделендірмей, жеңіл түрмен айналысып жатырмыз. Тамаша. Енді нағыз үлгі алатын азамат екенсіз. Жанарбек аға, енді биылғы жыл әлем ішінде, енді біздің еліміз ішінде сынақ қатулы жыл болды. Әр сала өзінше қиындық көрді, талап тәртіпке өзінше бейімделді. Енді 20 жыл қазақ баспасөзіне биыл осы жалпы журналистикаға қандай әсерін тигізді? Қадірлі әріптестер, ең әуелі осы таңғы бағдарламаға, мынау Алматы телеарнасының ұжымына, әріптестеріме толайым табыстар тілейміз, басшылығына Нұржан Жалауқызы басқарып отырған қазақтың қайраткер қызы. Енді шын айтқанда бұл соңғы бір жылдың көлеміндегі болып жатқан жағдай бүкіл тек қазақ елінің ғана емес, жалпы адамзаттың басына келген ауыр нәубет қой. Күтпеген уақиға, ел күтпеген жағдай, барлық салаға, әлеуметтік сала болсын, экономикалық сала, мәдениет, руханият саласына болсын, өзінің белгілі деңгейде, тіпті өте үлкен деңгейде ықпал әсерін алып келді. Соның бірі біздің руханият, мәдениет саласы, оның ішінде журналистика. Енді журналистика күндіз түні бұл сағат тілі тоқтап қалса да, жыл 12 ай тәуліктің кез келген уақытында, шіліңгір шілдеде, қақаған қаңтарда бұл ешқашан толассыз жүретін саламыз. Өздеріңізге мәлім, өткен еліміздің осы қоғамдық саяси өміріміздің негізгі алғы шебінде жүретін бұл журналистика. Өткен қоғамға, ел халыққа қажетті ақпараттар сәтінде беру, сараптамалар арқылы басқа да қажетті дүниелерді, танымдық дүниелерді, рухани мәдени хабарларды тоқтатпай эфир арқылы беріп отырды. Осы барша келіп бір тарының қауызына тығылғандай, бір бөлмеге қамалғандай кезеңде негізінен қоғамда алдыңғы шепте қызмет еткен дәрігерлер мен журналистер. Дұрыс айтасыз. Өйткені әншілерімізде осын, журналистерімізде осын, сол экран арқылы елдің көңіл күйін көтерді. Қандай бір қиын сәттер болды, қаншама жақын жуықтардан айырылды, елге мәлім тұлғалар кетіп қалды, шын айтқан кезде. Ел күтпеген жағдай болды осы кезде. Біздің қаламгер қауым, журналистер, әріптестер, мына электронды ақпарат құралдарындағы болсын, баспа басылымдардағы, газет журналдардағы қазір жігіттер күндіз-түні аянбай алдыңғы шепте аурудың, сырқаудың қиын жағдайларына қарамастан көп әріптестерімізден де көп жазық балдық, шын айтқанда сонда өздерінің жанын жалдап жүріп елге қызмет етті. Осы аралықта соңғы бір жылдың көлемінде журналистика саласында да үлкен өзінің осы нәубет әсерін етпей қалған жоқ. Пандемияның кесірінен қаншама ақпарат құралдарының жұмыс жүйесі бұзылды. Әсіресе мына баспа басылымдар, газет журналдардың жазылым жағдайынан алыс ауылдардағы интернет ғаламтор жетпейтін өңірлердегі мынау жазылушыларға газет өз деңгейінде жетпей қалды. Мына интернет арқылы да оқи алмай қалған жағдайлар бар. Осындай бір соған қарамастан біздің әріптестеріміз күндіз-түні өзінің ерік жерін аяған жоқ деп білем. Енді бұл басқа саладан көрі өмірдің қоғамның алдыңғы шебінде, сұрапыл соғыс кезінде де негізінен осы журналистер қауымының жаңағы оттың ортасында жүріп өзінің кәсіби міндеттерін атқарған сәттері бар. Құдай ол кезде мен сақтасын, бірақ қазір де бір мылтықсыз майданның уақыты. Сондықтан мен барша әріптестеріме, барша журналистерге мына таң бозынан келіп, мінекей таңғы сағат 4-5-терде тұрып сіздер эфирге келесіздер. Кешкі жаңалықтар бар, түскі жаңалықтар бар, таңғы елдің көңіл күйіне дұрыс әсер беретін бағдарламаларды әзірлеп жатсыздар. Осының барлығы қоғамның сезімін, қоғамның көңіл күйін алға жетелеп шығады ғой деп ойлаймыз. Сондықтан бұл осы бір қиынақты бізде шығармыз. Өз ретке жаймен келе жатыр ғой, бірақ тәртіпке, талапқа бағына отырып, өзімізді сақтасақ,
жақын жуықтарымызды, отбасымызды, балашағамызды сақтаймыз. Со балашағамызды сақтау арқылы қоғамымызды, отанымызды сақтаймыз. Сондықтан кішкентай бір азген уақытқа бір сабыр қылып, сабыр етіп шамалы. Сондықтан осы қиын сәттен шығайық, бірге шығайық, әріптестерімізбен бірге шығайық, төрт көзіміз түгел шығайық деп. Бәрекелді, айтқаныңыз кесін аға. Дәл қазір біз арнамызда жарнама, одан кейін қызыған кемемізді әр қарай жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, естеріңіз сала кетейін, бұл таңғы студия бағдарламасы. Бүгін студиямыздың қонағы белгілі ақын, журналист, ана тілі газетінің бас редакторы және Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Жанарбек Әшімжан ағамыз. Жанарбек аға, енді сіз басқарып отырған ана тілі газеті бүгін 30 жылдық мерейтойы болып өту керек. Еді, қалай тойладыңыздар ма, не, қалай өтті жалпы, шара? Енді жалпы бүгін емес, ана тілі газеті тәуелсіздіктің елең алан кезеңінде, тәуелсіздіктен бұрын десе де болады, бір жыл бұрын 22-ші наурызда жарық көрген. Күн мен түннің теңелген кезеңінде жаңағы, сол кеңестер одағы күйреп, тәуелсіздікті аңсап, тәуелсіздікке қызмет еткен ақсақалдардың Арман аңсарымен, енді ол ақсақалдар дүниеден озып кетті, академиктер Өмірзақ Айтбаев, Әбдуәли Қайдаров сынды ақсақалдардың қолдауымен жарыққа келген. Енді 30 жылдың көлемінде осы ана тілі қалтқысыз елге қызмет етті уақытында 130 мың тиражбен тараған басылым, қаншама шәкірттерге ұстахана болды, түлеп ұшты, елге мәлім қоғам мемлекет қайраткерлері, бүгінде елге мәлім үлкен көрнекті қаламгерлер шыққан басылым. 30 жылдығына үлкен дайындықпен кіріскенбіз, мәдениет және ақпарат. Мәдениет министрі Ақтоты Райымқұлованың, ақпарат министрі сол кезде Дәурен Абайұлы бүгінгі Аида ғалым қызының қолдауымен және Алматы қаласының әкімі Бақытжан Әбдірұлы Сағынтаевтың тікелей қолдауымен бірне 7 шара ұйымдастырғанбыз. Тура сол шараларды бастап біз Әуезов театрында негізгі салтанатты жиынымыздан бастайтын кезеңге келген кезде карантин басталды бізде. Соған байланысты өкінішке қарай енді той томалақты тыюға тура келді. Десек те біз басылымның бетінде алыс жақындағы осы Атырау мен Алтайдың, Қыр мен Сырдың, Алатау мен Қаратаудың ортасында барша оқырмандарымызбен біздер сол 30 жылдың бедеріндегі ақпараттық саяси кеңістіктегі тарихи сәт-сағаттарды өз деңгейінде еске түсіріп, баяғы дүниеде өткен сол біздің басылымда қызмет еткен қаламгерлеріміздің Марат Қабанбаев бастаған дегендей. Бүгін көрсеттер мына Бақыт Сарбалаұлы, мына Сағатбек Медеубекұлыларын салып өткен кейінгі жас толқынның арасындағы байланыстарды өз деңгейінде басылымның бетінде атап өтуге ықпал жасадық. Енді мынау ұлттық кітапхана дейді, ұлттық республикадағы ең үлкен кітапханамыз Алматы қаласында орналасқан. Сол кітапханадың басшыларының қолдауымен өзіміздің шағын-шағын ғана дүниелерімізді жүзеге асыруға тура келді. Ірі-ірі жобалар, жоспарлар бар еді. Өкінішке қарай соның барлығы қаржысы да бөлінген, тиісті қолдаулар, меценаттар, мен көптеген кәсіпкер достарым, үлкен бизнесмен жігіттер маған қолдау жасаған, соның баршасына мен алғыс сезімді білдіргім келеді. Енді олар бар жан жүрегімен кіріскен. Енді мына қиындықтан өтейік, әлде уақыт бар ғой алда, Құда қаласа. Сондықтан ана тілі дейтін тек қана бүгін ғана емес, және ертең ғана емес, ол кеше де ғана болған жоқ. Осы қазақ тұрған жерде тілдің мәселесі ешқашан жойылмайды. Тілдің мәселесі ешқашан өзінің күн тәртібінен түспейді. Өйткені ана тілі өзінің лайықты конституциядағы мәртебесіне жеткен деңгейге дейін тіл үшін күрес тоқтамайды. Бұйырса 50 жылдықты тойлауға бұйырсын. 50 жылдығын, 100 жылдығын тойлайық. Иә, одан да көп болады. Байтұрсынды баңсаған басылымдар ғой заманда. Аға, енді мына кітапты көріп отырмыз. Тәуекелдің де көзі сол кітапқа түсіп отырған сияқты. Биыл жазда шыққанын естідік біз, алғашқы қоңырау жинағы екеніңіз. Бұл алғашқы жинағыңыз ба? Иә, бұның алдында, бұл енді поэзиялық жинақтан алғашқы жинақ. Бұның алдында публицистикалық дүниелер жарық көрді. Мына кітапты мәдениет және ақпар, мәдениет және жаңағы өзіміздің спорт министрлігі, сол министрліктің қолдауымен мына бізде мемлекеттік тапсырыстарды, әлеуметтік әдеби дүниелерді қолдау дейтін үлкен жаңағы сала бар. Сол бағытта мемлекеттік тапсырыспен жарық көрген. Көрермендерге көрсетейік. Бұрын енді 1,5 данамен жарық көретін ғой бізде. Мынау 3,5 тиражбен жарық көрді. Бүгінде еліміздің барша кітапханаларына, барша жаңағы оқырмандардың қолына өз деңгейінде жетті деп айтуға болады. Анарс дейтін үлкен іргелі баспа бар. Сол баспадан жарық көрді. Өте жаңағы сапалық деңгейде барлық жағынан жаңағы баспаханалық жаңағы
дүниесі өте жоғардың кейде жарық көрді. Оқырмандарымыз, мен әріптестерім, қаламгер қауым, ақын, жазушы, драматургтер, мынау театр саласында жүрген менің інілерім, ағаларым, соның баршасы, кино өнерінде жүрген баршасы біразына қолына тиді. Жатақтан оқып жатқан пікірлер өте жақсы, жоғары. Бас мына әлеуметтік желілерде көп насихатталды. Сондықтан ол енді өзің де бір перзентің секілді дүние ғой. Сондықтан бұл кітап әлде өзінің оқырманына жететін де тұстары бар. Енді бірте-бірте мен отырып оқып кеттім, бастап кеттім. Жалғасы шығады деп ойлаймыз тағы да. Тамаша. Осы дүниелеріңіз көп болсын, аға. Енді аға, ұлтқа қызмет қылу бұл білімнен емес, мінезден деген екен. Әлихан атамыз. Енді сіз ұлтқа қызмет етіп деген қалай түсінесіз? Ұлтқа қызмет ету әр адамның ол міндетті түрде мемлекет және қоғам қайраткері немесе мынау елдің алдында жүрген театр немесе жаңа кино саласындағы болмаса журналистер мына күнделікті эфирден көрініп жүрген міндетті түрде соларға қызмет ету керек емес. Қарапайым аула сыпырушыдан бастап, етік тігушіден бастап, мұғалімдеріміз бар. Әр саланың азаматтары осы қоғамның дамуына, елдің дамуына ақ адал қызмет етсе, мынау көлденең жатқан сынық иінен алмауға, өзінің ұрпақтарын тәрбиелеуге, біреудің ала жібін аттамаудан бастап, үлкен жоғары ірі-ірі іргелі жобаларға біз ұрпақты тәрбиелеуіміз керек, ұлтты тәрбиелеуіміз керек. Өзінің мемлекеттік тілде, ана тілінде сөйлеу, сол арқылы өзге тілді де меңгеру, өзінің саласының жаңағы күнделікті ертелгеш келіп-кетіп сол, әйтеуір көптің ортасында көзге көрінбей жұмысын істеп айлығын алуға емес, сол өз саласының өте жоғары профессионалды кәсіби деңгейіне дейін көтеруге әрқайсымыз қызмет етуіміз керек деп ойлаймыз. Ал ұлтқа қызмет етудің біз алаш арыстарының сонау өткен ғасырдың басында басы жадыда кетті көбі. Бармағы шайнауда, басы айдауда кеткен сол тұлғаларымыздың арман еткен ниеттері кезең-кезеңде белгілі бір идеологиялық барьерлер болды. Соған қарамастан кешегі 60-70 жылдардағы біздің қазақ әдебиетінің алтын дәуірін жасаған тұлғаларымыз бар. Кешегі 90 жылдардағы күрескер азаматтарымыз бар. 86 жылғы желтоқсан алаңында екі жастың біріне келмей кеткен боздақтарымыз бар. Одан бергі тәуелсіздік дәуірін қолға алған жас ұрпақтарымыз бар. Өз саласында мәдениетте болсын, әлеуметте болсын, саясатта болсын, спортта болсын, экономикада болсын, барлық салада әркім өзінің жаңағы жан жүрегімен, болмысымен қызмет ететін болса, ұлтқа қызмет ету дегеннің көрсеткіші сол деп білем мен. Біз енді менің әріптестерім бірінде үйі бар, бірінде үйі жоқ шығар, жаңағы екі жастың бірдеге ме 20-25 жастағы қыз жігіттер де біздің мысалы басылымда істеп жатқан, телеарналарда істеп жатқан журналистер қауымы осы қоғамның жаңағы күнгейлі теріскейлі қырларын елдің алдына лайықты деңгейді алып шығып, соны насихаттауға жұмыс істеп жатыр. Бұл да ұлтқа қызмет етудің жоспары. Біздің журналистер қауымы ғана емес, спорт саласындағы жүрген қаншама дүниелеріміз, әріптестеріміз, жаңағы қайраткерлеріміз, туларымызды көтеріп жатыр. Сондықтан ұлтқа қызмет етудің шет-шегі дейтін белгілі бір мөлшері жоқ. Жан жүрегімен, болмысымен елге еңбек ету керек деп білемін. Кешегі ана біздің мына туымызға қатысты үлкен мәселелер қозғалып жатыр. Осындай нәрседе біз кішкене ұлттық тәрбиені, ұлттық патриоттық бағыттағы дүниелерімізді жас ұрпаққа лайық деңгейде санасына сіңіруіміз керек. Мен әлеуметтік желімен кішкентай мына телефон мен смартфонның арасында өмір сүретін кезеңнен гөрі кітапқа құмар үйде бала шағамызды кітапқа тәрбиелейік. Тіпті болмаса бір екі сағат отырып қолына қағаз кітап алып оқып, содан ертегі болсын, жаңағы әртүрлі жанрдағы әдеби дүниелерді болсын, соны оқыған баланың, мен ойлаймын, осы ұлтқа қызмет етуі содан басталады ғой деп ойлаймын. Жақсы айтыңыз, аға. Көп-көп рахмет. Тыңдай бергім келеді екен сізді. Енді студиямызға келіп, бүгін алтын уақытыңызды қиып, осындай сүбелі сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Сіз сияқты журналистер көп болсын. Біз сізге еліктеп, сіздің артыңыздан жүре берейік. Рахмет сізге. Ана тілі газеті жасай берсін. Дарым басылым саны көбейе берсін. Рахмет, Мүсілім Перзат, сендерге де енді шығармашылық табыстар тілеймін, отбасыларыңа, ағайын туыстарыңа, әріптестеріңе жақсылықтарды, қуаныштарды бірге алға қадам баса отырып бірге игеріңіздер. Тамаша. Бірге болыңыздар. Алматы телеарнасының барша тыңдарман қауымына жер тұрғанша тұрыңыздар дейміз. Ерте тұрыңыздар, елге қызмет етіңіздер. Рахмет, аға. Аман болыңыз, көп жасаңыз, аға.